Сәлем достар, сіздермен бірге мен Ернол YouTube арнасы. Достар, бүгінгі видеода мен сіздерге Том мен Джерри мультфильмінің ащы шындығын және өте қорқынышты серияларының бірін сіздерге көрсететін боламын. Видео басталмастан бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны шертіп қойсаңыздар. Және сіздерден өтінерім, бұл видеоны соңына дейін көрулеріңізді сұраймын. Ал ендеше мен бастаймын. Достар, мен сіздерге Том мен Джерридің қорқынышты эпизодын көрсетемін. Ол қорқынышты болғаны соншалықты оны ешкімге көрсетпеген. Оны көрген балалардың психикасы бұзылған. Олардың миллиондаған ата-аналар көріп жалыбы тастаған. Өйткені ол серияда баланың психикасын бұзатын қорқынышты әрі қанжерлі сценалар өте көп болған. Ол эпизод 13-ші эпизод болады. Ол эпизод Джим Деймс шығарған. Ол студияда Том мен Джерри мультфильмінің сериясын мүлдем жақтырмаған. Сол себепті сол студияның да және оның бар мақсаты оны жабу болатын. Ол серия интернетте жоқ және ақпараттар өте аз. Сонда да мен сіздерге оның барлығын толықтай жинап суреттермен көрсететін боламын. Серия басталғанда Том мен мысық өз үйінде жатады және оның өте қатал егесі болады. Егесі Томның жанына барып оны тепкілейді және жертөлеге подвалға лақтырып шықпа деп айтады. Сосын Том қатты қорқып басқа жаққа қарай кетіп қалады. Және ол мультфильмнің 13-ші серияда Джерридің түрі өте қорқынышты болады. Түрі қарапайым суреттелгенімен оның түрі қасына көзі өте қорқынышты болады. Том подвалға кірмесе де жай ғана есіктің алдында тұрған үшін егесінің қатты таяқ жейді. Осы жерде қан төгісі сцена болады. Томның денесіндегі жаралар басқа мультфильмден 3 сценадан кетіп қалады. Серияның соңында өте қорқынышты болады. Сол сценалар балаларға ғана емес, ересектерге де өте қорқынышты болады. Ол жағдай сценарийда бір-ақ рет болмайды. Томның егесі 2-3 рет қинайды. Томның денесі өте қорқынышты болып кетеді. Кей кезде Джерридің де жаны ашып кетеді екен. Сосын Джерри Томға келіп пышақ алып, егесін өлтірейік деп ұсыныс жасайды. Соны тыңдап келіп, егесін өлтіреді тастайды. Егесінің денесін подвалға тастамақшы болады. Сол кезде подвалда ойлық адамдардың денесі өте көп болады. Том мен Джерри оны істеп болған соң қол алып камера Джерридің түрін көрсетеді. Оның түрі өте қорқынышты болады. Ол көзін жай ашып өте қорқынышты өзін көрсетеді. Том өте аянышты түрден кейін Джерриге сен де деп айтады. 1 минуттан кейін Джерри Томды да пышақтап өлтіріп подвалға тастап тастайды. Ал енді қараңызшы, бұны көрген балалар не ойлайды? Сосын далаға Джерри шығып, үй сатылады деп жазып қояды. Сонында Джерри камераға өте қорқынышты түрмен қарап қоштасады. Осылайша 13-ші серия мультфильмі бітеді. Достар, бір қарап отырсақ, бұл Том мен Джерри мультфильмі тағы Ну Погоди мультфильміне де ұқсайды. Және түсініксіз. Ал енді достар, мен сіздерге қорқынышты сериясын көрсеттім. Енді мен Том мен Джерридің бірін ұратынын және оның қорқынышты шындығын айтып берейін. Том мен Джерри балаларға арналған мультфильм, бірақ мен оның шындығын ашамын. Мысық Том мен Джерри бүкіл әлемге танымал жұп. Ол екен құмарлықпен қуалап жүргеніне 10 жыл болды. Олар шаршамайды, Джерриді ұстау үшін бәрін істеуде. Екеуі мүлдем өлмейді. Осыған сәйкес бір нәрсе айтайын. Том алғашқы сериясында өліп қалған. Ол бұзақы жасап өлген. Психологтар ең қорқынышты мультфильмнің бірін айтады. Оның бірінде Том мен Джерри бар екенін айтады. Том кез келген қолына түскен затпен ұра береді. Джерриге де түк болмайды. Том өзімен қатарлас мысықтардан қорқады, тек Джерриге күші жетеді. Бұрында тағы Том мен Джерридің фильмі шыққан екен. Ол жерде де өте қалыпты заттармен бір-бірін өлтіретін сценарий болады. Балалар көру үшін әдейі сценарияны ауыстырып тастаған ерекшеді. Достар, мен сіздерге көрмеңіздер деп айтпаймын. Көргілеріңіз келсе қалауларыңызша, мен тек мультфильмнің ащы шындығын айтамын. Және достар, мен сіздерге қорқынышты эпизодтарын тағы да айтып берейін. Мына эпизодда Джерри өз өлмекші болып рейсте отырады. Әрине оның артында Джерри дос аңдып келеді. Барлық мәселе мына мысық. Ол қызды ойлауда және қызды ойлап қаратуға тырысады, бірақ бай мысық оны тез арада өзіне қаратып алады. Том болса, мен бай болсам қарайтын шығар деп ойлап түрлі кредиттер алуды жөн көреді. Өкінішке орай мысық Томға қарамайды. Соның кесірінен Том ішімдікке салынып және де ақ мысық өзінің ғашығымен қалаға кетіп қалады.
ал Том болса өз өлімін күтуде. Джерри оған жан ашып екеуінде отырады. Енді осы сәтте пойыз келсе, оларды қақса не болар еді? Әрине оны көрген балалардың психикалық бұзылатын еді. Міне сондықтан осы эпизод өте қорқыныштылардың бірі деп те санаймын. Келесі қорқынышты эпизод Анно мен Барбара жаны эпизод түсіріп жатады. Кейін оны Эйн Дженнің атына аударуды жөн көреді. Ол банкрот болғандықтан мультфильмнің аудармасы өте қорқынышты шыға бастады. Қорқынышты аяу эпизодта шығып, дауыста өте қорқынышты дыбыс естіледі. Том мен Джерридің күлкі сіздерге өте қорқынышты екенін естіген шығарсыздар. Ақша қаржылай жетпегеннен кейін Том мен Джерридің дауысы өте қорқынышты. Оның күлгенінің өзі бір жынның күлгенде өте қорқынышты. Эпизодтарында ақша қаржылай жетпегендіктен осындай болды деп ойлаймын. Достар, осылайша ашшындық өз мәресіне жетті. Енді мен сіздерге басқа да деректерді ұсынайын. Том мен Джерри өзінің өмір сүрген уақытында үздік қысқа метражды анимациялық фильм номинациясында 7 Оскар алды. Бұл басқа мультфильм кейіпкерлерінен артық, ал мультфильм пайда болғаннан кейін бірден алтын мүсіншеге үміткер болды. Пилоттық эпизод серия 1941 жылы номинацияға ие болды. Рас, сол кезде көрермендердің сүйікті кейіпкерлері марапатсыз қалды. Бірақ 1943 жылдан бастап мысық пен тышқан 10 жыл бойы Оскар жарысында тұрақты фавориттерге айналды. Басқа үміткерлердің 3 рет жеңіліп қалды. Айтпақшы, пилоттық эпизодта мультфильм кейіпкерлердің аты мүлдем басқа болды. Мысық Джаспер деп аталды, ал тышқан Джинкс деп аталды. Кім және неліктен олар тарихқа енген атаулармен шыққанын сенімді түрде айту мүмкін емес. Бұл мәселе бойынша бірнеше нұсқа бар. Мультфильмдегі басты кейіпкерлердің басқа қосалқы кейіпкерлер де бар. Олардың негізгілері сөзсіз Томның анасы, екі тәпішкесінде иесі, сондай-ақ бульдог Спайк және оның ұлы күшік Тай. Джерриге қарсы күресте Томның негізгі қарсыластары, сондай-ақ Джерридің туыстары Пекос, бұлшық ет тінтуірі және тағы да басқа. Басты кейіпкерлердің келбеті де әсіресе алғашқы жылдары өзгеріссіз қалған жоқ. Том ең үлкен метафоризмді өткерді. Ол бастапқыда мияулап 4 аяқпен жүретін нағыз мысыққа ұқсайды. Кейіннен ол антропоморфтық ерекшеліктерге ие болды. Ол 2 аяқпен жүре бастады, оқуды, музыкалық аспаптарда ойнауды және тіпті жүргізуді үйренді. Джерри одан қалмады. Эпизодтардың бірінде ол тіпті педагогикалық білім туралы дипломды жарқыратып жіберді. Рас, тінтуірдің сыртқы түрі оның экрандарда бірінші рет пайда болғаннан бері іс жүзінде өзгеріссіз қалды. Том мен Джерридің бүкіл әлемге танымал болуының маңызды себептерінің бірі мультфильмде диалогтың толықтай дерлік болмауы. Басты кейіпкерлер өздерінің бітпейтін қуып жету ойынына толығымен берілгенімен, ең көп сөйлейтін кейіпкер Анна екі тәртіптер. Күшті жазалаушы, күш шашыраңқы немесе сынған нәрселер үшін Томның басын ауыртуға әрқашанда дайын. Өзінің жанрлық сипаттамалары бойынша Том мен Джерри слепстикке төбелес комедиясына жақын. Слапс бастапқыда итальяндық комедия де айт қолданылған тақтайша болды. Кино өнерінің пайда болуымен бұл сөз комедия жанрының атауына айналды. Құлап теңселіп бір-бірінің күлкілі түрде ұрып соғатын фильмдерді сипаттайтын, шындығында слепстик жанр ретінде киномен бірге дүниеге келді. 1895 жылы ағайынды Ламьерлердің суланған шашыратқыш фильмін оның алғашқы үлгісі деп санауға болады. Содан кейін Чарли Чаплин өзінің комедияларында слепстикті белсенді түрде қолданды. Ал анимацияда Том мен Джерри оның ең жарқын мысалы болды. 1961-62 жылдары мультфильмді чехословакиялық Рембрандт Фильмс студиясы шығарды. Ол жобаның тарихына ең оғаш және тіпті қорқыныш ретінде енген 13-ші эпизодты шығардым. Достар, мен сіздерге 13-ші эпизодты айтқан болатынмын. Бұған эпизодтардың сапасына сөзсіз әсер еткен бюджеттің 4 есе қысқаруы ғана емес, сонымен қатар әдеттегі музыкалық сүйемелдеудің орнына мультфильм үшін әдеттен тыс футуристік музыка мен қорқынышты айқайлар ұсынылған оғаш дауыс әрекеті де ықпал етті. Және 60 жылдардың басында Ханна мен Барбара өз студиясымен айналысады. Және жаңа эпизодтар жасауға уақыттары жоқ. Содан кейін Том мен Джерридің ұнатпайтын режиссерге беруді шешеді. Әрбір эпизодтың бюджеті $10,000 шектелді. Осылайша қаражаттың уақытын және студияның слепстик жанрындағы тәжірибесіздігі тым өрескел анимация мен хаотикалық саундтректің себебі болды. Бұл дайын емес көрерменді жиі қорқытты. Өйткені Том мен Джерридің дауысы
өте қорқынышты болып естілген шығар. Ол соңғы да серияларында байқасақ болады. Әдеттегі дыбыс әсерлері, Томның күлкілі айқайлары болмады. Анимацияның арзандығына байланысты кез келген жекпе-жек тым қатыгез болып көрінді. Мұның бәрі көру ғана емес, есту де қиын болған. Достар, осылайша мен сіздерге Том мен Джерри мультфильмінің қорқынышты эпизодының сериясын, ащы шындықтарын, тағы да басқа деректерін сіздерге айттым. Видеоны соңына дейін көрсеңіздер, арнаға тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны шертіп қойыңыздар. Ал енді келесі жолы қандай мультфильмге ащы шындық түсірейін, соны комментарийге жазуды ұмытпаймыз. Сіздермен бірге болған мен, Ернұр YouTube арнасы. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.